Таңғы әдеттер сәтті күннің бастауы. Табысты адамдардың айтуынша, күніңіз жоспарлы болу үшін уақытыңызды тиімді пайдаланған жөн. Осы тұста біздің жүз кеңес айдарымызда әріптесім Әлихан Базарғали, психолог маманмен арнайы кеңесіп, қалыптастыру керек әдеттерді жинақтаған болатын. Олай болса, назарларыңыз экранда болсын. Рим императоры Марк Аврелий мынандай тәмсіл айтады. Таңертең ұйқыдан оянған кезде өзіңізді өмірге қайта келгендей сезініңіз. Өзіңіз сол күніңіздің қадірін біліңіз және жақсы жаңалықтың жаршысы болыңыз дейді. Ал ғалымдарымыз таңның алғашқы 2 сағатын барынша пайдалы ету, күніңізді қалған бөлігін өнімді өткізуге септігін тигізетінін айтады. Аталған уақытты қандай пайдалы істерге арнауға болады? Бүгін біз сол туралы айтатын боламыз. Таңның алғашқы уақытында бір стақан су ішуді әдетке айналдырыңыз. Тұра салып шай, кофе немесе басқа сусындардан дәм татуға асықпаңыз. Ең бірінші жұмысқа кірісетін асқазаныңызға бір стақан су жіберу арқылы зат алмасу процесін жақсарта аласыз. Жалпы адам денесінің өзі судан тұрады, сондықтан оның маңыздылығы өте жоғары. Таңертең ұйқыдан тұрып, айнаға қараған сәтте өз-өзіңізге алғыс айтуды ұмытпаңыз. Айна алдында тұрып рахмет айту арқылы адам өзіне разы болып, көңілі толастап, толыққанды тұлға ретінде жұмыс істей алады. Керісінше стресске апаратын әңгіме мен жаңалықтардан аулақ болғаныңыз жөн. Ал таңертеңгісін көбінесе көп жасауға болмайтын жағдайлар көп адамдар қазір кездесіп жатыр, ол менің алдымда да келіп жатыр. Тұра сала адам телефонға жабыспау керек. Ол телефон сен тұра сала телефонның бетіне қараған кезде сені қандай жаңалық күтіп тұр білмейсің ғой. Ол елде болып жатқан жаңалық болсын, ол сенің ағайыңнан келіп жатқан жаңағы чаттан келіп жатқан жаңалық болсын, сол күнгі сенің іс-әрекетіңе байланысты сенің энергияңды байлап тұрады да. Ертемен тұрып жоспар құрыңыз. Барынша ерте және тұрақты түрде жасалған жоспардың пайдасы бар. Таңертең ояна салып жоспар бойынша жұмысқа кірісу күніңізді сәтті өтуіне тікелей әсер етеді. Жаттығу жасаңыз. Қазіргі таңда дене қозғалыстарының неше алуан түрі бар. Таңғы жаттығулардың барынша жеңіл болғаны жөн. Мысалы, жай ғана аяқ қолдарды қимылдатудан бастаңыз. Бұл түнімен ұйықталған қандардың айналуына үлкен септігін тигізеді. Таңертеңгілік асты толық ішіңіз. Таңғы асты тастама дейтін бабаларымыздан қалған тәмсіл бар. Ерте тамақтанудың адам мағзасына пайдасы өте зор. Кешке тойып жеймін деген ойдан аулақ болыңыз. Себебі таңғы астың қуаты күні бойы жұмыс жасауға жетеді. Әсіресе пайдалы тағамдарды тұтыныңыз. Таңертең міндетті түрде тамақ ішу керек. Қанша ерінсең де, қанша жегің келмесе де, ең болмаса бір-екі тілім нанды маймен қосып жеп алу керек. Себебі түнімен ұйықтап шықтың, сенің бүкіл организмің, ағзаң бәрі демалды, түнімен жаңағы өт жиналып қалды, қарынның ішіндегі сөл жиналып қалды, солардың бәрі жұмыс істеу үшін жаңағы тамақ жеу керек, сонымен қорытылып кетеді. Кітап оқыңыз. Ғалымдар миымызды үнемі дамыту ұзақ уақыт бойы ақыл ойдың анықтығын сақтауға септігін тигізетінін дәлелдеді. Мұны жүзеге асырудың ең тиімді тәсілдерінің бірі таңертең үнемі және мұқият кітап оқу. Симфония тыңдаңыз. Музыка немесе ән емес, симфония. Себебі аспапта орындалған әуен адамға таңға сергектікті сезінуге көмектеседі. Ғалымдардың зерттеуінше адамдардың жұмысқа күш алуына әуеннің әсері бар. Күліңіз. Ұйқыдан тұра сала күлімсіреңіз. Әрине, қатты күлудің қажеті жоқ. Бастысы көңілді және жымиып жүрсеңіз ғана жетеді. Таңғы күлудің адам ағзасына сергектік сыйлайтын сиқыры бар. Жұмыста да кедергі аз болады. Кез келген адаммен тез тіл табысып кете аласыз. Үнемі өзін бір еркелетіп тұрғызу керек та. Өзіңді еркелетіп, бүгінгі күнің сен үшін атты, бүгінгі күнің сәтті болады деген сияқты өзіңнің мотивацияны бір сондай бір күш жігерді даладан күтпей өзіңнің ішіңнен бөлінсе, себебі сенің миың тынығып тұрып жатыр ғой. Және жаңағыдай ваннаға барып жуынған кезде де айнаға қарап тұрып жаңа өзіңді сондай бағалайтыныңды, өзіңнің бір әсемдіктің бейнесі етіп қабылдасаң, сол күнгі көңіл күйің жақсы жүреді. Пайдалы істердің тізбегін тәмамдайтын соңғы кеңесіміз: қиын жұмыстарды бірінші жасаңыз. Жұмысқа шықпастан бұрын жоспарыңызға қарап алыңыз. Күн төбеге шыққан кезде жұмыс жасауға қолыңыз басылып қалуы керек.
сондықтан ең ауыр жұмыстарды ерте бітіріп тастағаныңыз абзал.